Маңғыстау облысы 21 сәуірдегі эпидахуал бойынша қызыл аймаққа енді. Өткен тәулікте өңірде тағы 65 адамнан коронавирус анықталған. Жалпы індет басталғалы 5135 маңғыстаулық вирус жұқтырды. Осыған байланысты карантин талаптары күшеюі мүмкін. Сонымен қатар Қызылорда облысы да қауіпті аймаққа кірді. Бүгін қызыл және жасыл аймақтағы қалалар тізімі жаңарды. Солтүстік Қазақстан облысы жасыл аймаққа оралды, ал Маңғыстау мен Қызылорда облыстары қызылға көшті. Бүгінде Нұр-Султан, Алматы, Шымкент және Ақмола, Атырау, Ақтөбе, Батыс Қазақстан, Қарағанды, Қызылорда, Маңғыстау облыстары қызыл аймақта.